алейкум, қазақ елі және де біздің михраб порталының тұрақты көрермендері біздің ә, арнайы жаңа жобамызбен таныстырғым келіп отыр менің кітапханам деп аталады біз ә, ұстаздардың үйіне келіп кітаптармен танысып сіздермен бөлісетін боламыз ә, егер де біздің осы жобамыз дамысын десеңіз лүпіл басып видеоның кең таралуына өз үлесіңізді қосыңыз бүгінгі жобаның тұсауын кесетін төле би мешітінің бас имамы ерсін әміре ұстазымыз ал ұстаз алейкум мм келдік? қош келдікрахуллаи уа баракатух қалыңыз қалай қош көрдік шүкір көрді. аман есенбіз иә енді сіздің үйіңіздегі біздің жобаға қош келдіңіз осылай бастаймыз енді бір бер бірімізге қош келдік жақсы <ссылай> енді біздің жобаның аты менің кітапханам болғаннан кейін бүкіл сұрақтарымыздың барлығы осы сіздің осы уақытқа дейінгі жиған терген кітаптарыңыз жайында болады енді созбай уақытымызды тиімді пайдаланып сұрақтарымыздан бастасақ енді ұстаз бірінші сұрақ кітап оқуға құлшынысыңыз қашан басталды бала кезде қандай кітаптар оқыдыңыз әльхамдулиллях менің ең бірінші оқыған кітабым бұл муалмсни кітабы яғни сол құранды үйренуге арналған арнайы кітап бар соны оқып бастағанмын бұны бір төрт бес жасымда шамамен 5 жасымда болу керек әлі мектепке бармаған кезімде ә, әкем сол муалсниді оқытып ә, ең бірінші оқыған кітабым сол болды ал ә, әр қарай ә, мектепке барып әріп танып кітап оқи алатын жағдайға жеткен кезде енді бірінші сол ә, мектептің бағдарламасы әлбетте бағана әліппе десек болады яғни бірінші малсәни бұл құранның әліппесі болатын болса одан кейін өзіміздің қазақ тілінің әліппесі одан кейін ары қарай бірінші басында балдырған деген журнал болатын сол журналға ыыы жазылып айма ай келіп тұратын сол журналды оқитын едім одан кейін енді өзімде оқуға қызығушылық болды жалпы кішкентайымнан жастайымнан енді білмеймін қайдан ондай қызығушылықтың болғанын бірақ үйдегі әйтеуір бір журналдар бар бір кітаптар бар соларды алып оқығанды жақсы көретін едім Ә, сол алғашқа оқыған есімде қалған кітаптардан бір қалың кітап болатын үйде ә, сөз тапқанға қолқа жоқ деген ішінде ә, бір сондай ә, неше түрлі жағдайлардағы бір әркімнің жауаптары ә, сол кітапты оқы, оқыдым ә, одан кейін ә, тағы бір кітап бар еді ішінде қожанасырдың әңгімелері одан кейін ә, алдар көсенің тас Жабаланың барлығын бір кітапқа жинаған ә, сол кітапты оқыдым Ө, тағы есімде қалған кітаптардың бірі сол кішкентай кезімде бұл бір Ө, екінші классымда деуге болады үйде аманай мен заманай деген кітап бар еді бір қытайға асып өтеді ме қазір есімде жоқ нақты Ө, одан кейін Ө, 15 жасар капитан деген верн дегеннің кітабы бар еді бірінші бетінен бастап өзіне тартып алады өте қызық ішіндегі оқиғалары осылай ыыы бірінші оқыған кітаптарым осы есімде қалған одан кейін ө, діни кітаптар үйде бар еді құран хикаялары деген ішінде сол құрандағы оқиғалар енді адам атадан бастап пайғамбарымызға дейін балаларға арналған өзі иә ол балаларға арналған емес ол жалпы енді ыыы жалпы оқырманға арналған кітаптар бірақ тез түсінуге болатын иә білмеймін енді өзімде сондай бір өзі, қызығушылық болды ол өліп жерде мен кішкентай балаларға арналған кітап деп арнайы сондайды hmm. іздеп ә, сол бір яғни ә, кішкентай ә, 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 балаларға арналған кітаптарды оқымайтын едім ә, қандай кітап бар қызығасыз сол кітапты оқи бересіз қызығып оқитын едім дұрыс дұрыс біз енді мектепте жүрген кезде әліппе сосын ана тілді үйренетін едік қой өйткені жаңағы әзілде кей айтатынбыз ана тілі үйдегі біздің мына аналарымыз себепкер болды ау деп ойлаймын өйткені әкелеріміз көп жерде жұмыста жүреді үйтеді бүйтеді ана тілі деп содан кейін аналар иә yeah, ана тілі бар одан кейін әдебиет ә, сол кітаптардың ішіндегі әйтеуір оқиғалар да ә, енді бірақ көбінесе ол уақытта сол ә, ленин туралы еді ғой оқиғалардың барлығы иә лениндідұрыс оқыдық кішкентай кезімізде е машаллах жақсы жақы басталыпты ұстаз сіздікі біздікі енді сіздікіне қатты жете қоймайды енді біздікі әліппемен ана тілімен ғана тоқтадық енді қазір кесірін зардабын шегіп жатырмыз десең енді дәл қазір ұстаз қандай кітап оқып жатырсыз дәл қазір дәл қазір ә, ең бірінші өзімнің докторлық диссертациямның тақырыбына қатысы бар соған байланысты кітаптарды көбірек қарауға тырысамын өйткені ә, мен нұрмарак университетінде ыыы ә, докторантпын докторлық диссертациямның тақырыбы ә, шариғаттағы пәтуа мәселесі және соған қатысты заманауи мәселелер деген тақырып Ө, көбірек сол тақырыпқа байланысты оқып сол тақырыпты игеруге тырысамын одан кейін апта сайын беретін сабақтарым бар сол сабақтарға дайындалу барысында сол негізі кітапты және соған қатысы бар Ө, кітаптарды оқимын мхм негізінде оқитын кітаптарым осы мал ұстаз енді біз жаңа кіргеннен ақ кітапханаңызды көрдік енді санап үлгермедім енді уақыт жеткен жоқ әлі десең жалпы кітапханаңызда қанша кітап бар кітапханамда енді менде бұл жерде қазір барлық кітаптарым деп айта алмаймын өйткеніы шымкентте тағы әлі біраз келмеген кітаптар бар үйде жатқан коробкада ыыы бағанағы иә бірінші екі мың алматыға ауысып келдім сол кезде негізгі керек кітаптарды алып келіп одан кейін екі мың атырауға жұмысқа бардық сол кезде сол жаққа алып барып одан қайтадан алматыға көшіп сонда көшіп қонып жүрген кезде кітаптардың барлығын тасып жүру оңай емес сол үшін негізгі керек ы керек да алып керекиә қалғандарын сол үйде қалдырып қойғанмын енді содан қолымнан келгенше алып келгенін алып келдім басқаларын әйтеуір умрада тағы басқа жерде умраға барған кезде немесе түркияға барған кезде немесе бір бауырлар барған кезде қолдан келгенше кітап алдыруға тырысамын сөйтіп жиналғаны осы ал шымкентте тағы да бар енді дәл қазір қанша кітап бар мына жерде бұл жерде қаншасын бес жүзге кітап бар енді бес жүзге иә бес жүзге жуық кітаптары бар мына жерде мысалы енді кейбіреулері мысалы он томдық кейбіреулері бес томдық кейбіреулері екі томдық бір томдық деген сияқты мен бұл жерде яғни оның әр томын жеке кітап деп айтып жатқан жоқпын жалпы бір кітап мысалы он томдық бір кітап ыы бір томдық деген секілді ә, солай бір 500 жүз шақты кітап бар осы ұстаз ә, мына жерде 500 жүз кітаптай бар дедіңіз иә барын оқыдыңыз ба жоқ барлығын оқыған жоқпын енді жалпы ә, негізі кітапханадан мақсат ол кітаптардың барлығын оқып шығу емес қоймыы енді бұл кітаптардың барлығын оқып шығатын болсақ оған көп уақыт кетеді енді күнделікті жұмыс бар ә, тіршілік бар сабақ бар деген секілді ә, сол себепті мұның барлығын оқуға қазір ә, уақыт жетіңкіремейді ә, негіз яң, бір кітапты аласың сол кітапты әйтеуір ә, оқып таусасың одан кейін келесі кітапқа өтесің деген секілді енді көбінесе ол бір белгілі бір тақырыпқа арналған бір томдық екі томдық кітаптар болады ал он томдық жиырма томдық кітаптардың барлығын кірсі оны кірісіп оқып оқып жүрмін деп те ә, айта алмаймын ол жерден біз көбінесе мәселені қарау керек болады Қия. мысалы бір тақырыпқа байланысты так мына тақырыпта ыыы ә, мына тақырыпқа байланысты мына кітапта не, не делінген екен деп ашасың мысалы фиқ кітабынан Ө, бір кітапты ашып көресің екінші кітапты үшінші кітапты төртінші кітапты деген секілді сөйтіп мәлімет жинайсың ы қатысты болатын болса онда тәпсір кітаптарын ашасың деген секілді яғни осылайша томдық кітаптардан көбінесе сол ішінен мәселелерді іздейсің ал оқуға күнделікті баған бітіріп одан кейін келесі кітапқа өту деген секілді мәселеде онда ө, сол көбінесе қысқа бір томдық екі томдық кітаптарды машалла ұстаз келесі сұрақ жалпы кітап салуға кітап сатып алуға қанша қаржы жұмсайсыз кітап сатып алу ол әрдайым болатын ұм, бір процесс емес кітапты керек кезде енді біздің көбінесе оқитынымыз діни кітаптар ғой діни мәселелерге байланысты оны елде сатып алуға мүмкіндік жоқ деуге болады өйткені бізде әсіресе араб тіліндегі кітаптар елде сатылмайды сол үшін ә, араб тіліндегі кітаптарды түркия еліне сапар шексек немесе омыраға, қажылыққа ә, саудияға барған кезде ә, сатып аламыз ол ә, кезде енді қолдан келгенше әйтеуір бірінші өзіңнің багажың толтырасың одан кейін жаныңдағылардың багажына құда түсесің ең болмағанда шамаңыз келгенше жинапаып екі килограмм бес садақаға бер садақа ет он килограммың садақа ет деп оған ә, қиналып жатса онда бір екі кітаптан таратып бересің деген дегендей сөйтіп ө, қолдан келгенше жинап алып келуге тырысамыз ә, енді ол ө, күнделікті болып жатқан бір құбылыс болмағандықтан да күнде болып жат, қайталанып жатқан іс болмағандықтан да барған кезде ө, қолдан келгенше ақшаны аямастан қанша алып келе аламыз соны алып келуге тырысамыз ә, машалла дегенмен оңай емес негізінде ілім алу кітаптың оқуы бір бөлек оны әкелу бір бөлек дегендей оның ә, нені жақсы көрсең соның артында машақат тұрады дегендей кітапқа деген құлшынысыңыз қандай болса артында машақат тұрады екен шынымен де оңай емес біз енді көбінесе ә, шетелден бері қарай келе кезде ә, кітап жағынан емес жаңағы алып кере затың сыймай өтініш сенің сумкаңа сала тұрайықшы дейтін көбінесе бізде болатын жайттар ғой енді алла разы болсын алла күш берсін енді бізде де сол нәрсе бірақ кітап жағынан кітап жағынан анау ішке мысалы бір 5 килограмм жеті килограмм рұқсат болатын болса рюкюзакқа барынша кітап тығасың ол жерде бір 20 килограммдай кітап тұрады бірақ ана жерде бір өзіңді бір жеңіл сезініп тұрғандай бірақ сәл жеті сегіз килограмм кетіп бұра жатқан сияқты сәл тепе теңдікті жоғалтсаң құлап кетейін деп тұрасың бірақ күліп арқаңда бір жеңіл бір бес алты киімің тұрғандай тұрасың енді сөйтіп әйтеуір өткізуге тырысамыз рахмет алла разы болсын ұстаз енді кітапханада қай кітапты жиі қайталап тұрасыз жиі қайталайтын ыыы бірінші номір бірінші кітап ол әлбетте құран өйткені енді құранды жаттағаннан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам құранды үнемі оқып тұрыңдар ол әлге, бос жүрген түйеден де тезірек кетіп қалады деп яғни ұмытылып кетеді деп айтқан құранды ұмыту үлкен күнә сол үшін әрдайым әйтеуір басқа кітаптарды күнде оқымасаң да құранды күнде оқуға әрекет етеміз сол себепті бірінші кезектегі кітап бұл құран кітабы одан кейін ә екінші кітап бұл енді ә, бала шағымен отырып оқитын яғни соларға бір оқып беретін кітап енді ол кітапты бір жеңілдеу бір арабша кітап немесе бағана қазақша жазылған кітаптан алып енді ол ә, оған күнде уақыт бола бермейді өткені бізде жұмыс бар сапарда ә, ә, сапарда жүреміз кешке адамдар шақырады әйтеуір сөйтіп ә, арасында ыңғайы келген кезде уақыт тапқан кезде соларға оқып беріп бірнәрсе түсіндіруге ә, тырысамын сол ә, екінші кітап одан кейін енді ә, бір міне мына кітапты мен қайта қайта оқи беремін деп айта алмаймын жиі оқитын кітап деп бірақ ыыы енді мен бірнеше жерде имам ғазалидің дн кітабынан сабақ бердім беріп жатырмын орталық мешітте алматы орталық мешітінде нің мын толық вариантынан яғни ол кісінің өзі жазып шыққан толық вариантынан ә, сабағы өтіп ә, бір төрт бес жылда бітірдім құдайға шүкір сол кезде соны жиі оқыдым деуге болады одан кейін сол кітаптың қысқартылған вариантын ә, Лабағата лабағ ата мешітінде әл мухәззаб мд деген кітап ә, ахмад салих ашами деген кісінің ә, сол кітаптан сабақ бердім яғни кішкене қысқартылған вариантынан және қазір ә, сол кітап бойынша мынау жақында ашылған ә, өзіміздің қазақстан мұсылмандар діни басқармасының халық арнасында ә, сабақ бастадым сол себепті енді көбірек немесе жиі оқитын кітабым бұл ә, имам ғазалиң кітабы деуге болады өткені. сол кітаптан бірнеше жерде сабақ беріп жатқандықтан да басқа кітаптарға қарағанда көбірек оқимын одан кейінгі кітап бұл раду Салихин кітабы имам науауидің өйткені ол кітаптан да мен сабақ беремін сол үшінде әр апта сол кітапты оқып отырамын негізі жирек оқитын кітабым бұл сол қай кітаптан сабақ беріп жатырмын сол кітапты ен ді жирек алла разы болсын сөзіңізді бөлің ұстаз тағы да енді құранның халыққа берер пайдасы енді барлығымыз білеміз құранды оқи алмасақ та қарап отырғанның өзінде де қандай енді сіз бала тәрбиесін дедіңіз құраннан кейінгі осы бала тәрбиесінен бір халыққа тез жетімді пайдалы бір дүниені айтып кетсеңіз көбінесе қай жағынан тәрбиелейсіз енді ә, бала тәрбиесіне қатысты адамның ә, адамға қажетті ең бірінші ә, нәрсе немесе ең бірінші орындауы керек болған қолға алуы керек болған нәрсе бұл өзінің жүріс тұрысының дұрыс болуы сөзінің дұрыс болуы өйткені бала әкесін шешесін қайталайды ғой сол үшін де ә, сен өзің бір нәрсені айтып тұрып бірақ ісің басқаша болып тұратын болса онда әм, баланың ішкі жан дүниесінде бір әм, түсінбеушілік пайда болады деп ойлаймын өйткені әкем былай деп айтып жатыр бірақ өзі былай деп тұр деген секілді мысалы балаңа өтірік алдама дейсің бірақ өзің телефонмен сөйлесіп жатып мен үйде емес едім үйтіп едім бүйтіп едім деп өтірік алдап отырсаң енді балаң көріп отыр ғой оны түсініп отыр өтірік айтып жатқаныңды ыыы ода бір сондай яғни ә, ішінде ә, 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 бір ыыы қайсысын аламын деген секілді бір соғыс пайда болады ма бір түсінбеушілік пайда болады ма сол үшін ең бірінші ә, адамның сол ә, айтып ә, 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 жатқан нәрсесіне іс әрекеті сәйкес болуы керек өзі дұрыс болса дұрыс болса өзі сол шариғатқа сай дінімізге сай әдеп ахлаққа сай салт дәстүрімізге сай әрекет ететін болса сол ең тәрбиенің атасы деуге болады ал одан кейін енді екінші кезекте бұл жерде енді әртүрлі кітаптар бар Қазір заманауи сол бала тәрбиесіне қатысты кітаптарды да қарастырып содан бір адам өзіне керек дүниелерді алуына болады бұл қосымша иә yeah, бірақ қосымша, ең бастысы ең yeah. бірінші адамның өзі, өзі yeah, қандай болса yeah, адамның өзі бала шағасына тәрбиеде үлгі бола білуі керек бұл бірінші мәселе әлбетте одан кейін енді ә, намазын қадағалайсың бағанағы сабағын қадағалайсың сол бір нәрсені өзің оқып беріп бір нәрсе үйретуге тырысасың ар жағы енді ол енді әркімнің әлбетте бұл жерде мүмкіндігіне немесе әркімнің тәсілі әртүрлі болуы мүмкін иә енді әркім әртүрлі тәрбиелейді баласын бірақ жаңағы құлаққа қонымдылығы бірден жаңағы қалай десек болады жоспарға аса білетін өзің қандайсың балаң сондай болады иә осыған байланысты да жаңағы сөз тіркестері көп қой жаңағы алма алма ағашы алма ағаштан алыс түспейді деген сияқты иә машалла алла разы болсын ә, енді келесі сұрақ ұстаз электронды нұсқадағы кітаптар оқисыз ба қайсысына көбірек жүгінесіз ә, жүгіну мәселесіне келетін болсақ енді қазіргі кездеыы көбірек электрондық кітаптарға ы жүгінемін деп айтуға да болады неге өйткені қазір кез келген кітаптың электрондық нұсқасы бар ә, менің өзімнің ә, сол смартфонымда мысалы со, көптеген кітаптарды жүктеп алған PDF ә, вариантында енді араб тіліндегі діни кітаптардың барлығын ә, интернеттен табуға болады және арнайы сол кітапхана бағдарламалары да бар мына ә, ә, плей түсіріп алуға болатын сөйтіп енді атүсті қарайсың нәрсені іздеу керек болады бір мәселе қозғалып қалады бір жерде сұрақ туындап қалады сол кезде бірден ашып сол кітаптардан көріп отырасың өйткені мынау ә, кәдімгі кітапты өзіңмен бірге тасып жүре алмайсың ғой иә yeah. тасып жүре алмайсың сол себепті сондай электрондық кітаптарға жүгінемін ал бірақ электрондық, кітап, электрондық кітапты алып мынау ыы қандай кітап десек болады енді қағаз кітап дейміз ба не деп айтамыз енді ананы электрондық дедік енді бұл яғни кәдімгі кітап сияқты оны алып мысалы бастан аяқ оқып шығамын деп айта алмаймын өйткені Зияны бар, зияны бар оның көзге зияны бар ыңғайсыз иә yeah. ол кезде он, яғ, оқу мәселесінде сол кәдімгі осы классикалық тәсілге яғни осы қарапайым өзіміз оқып жүрген кітапты оқимын ал бір нәрсені іздеу керек болған кезде бір жауап беру керек болған кезде немесе бір жерге уағызға кетіп бара жатсың бір уағыз кітаптан алып ыы бір екі мәселелерді түртіп алу үшін ол үшін электрондық кітаптарға қараймын және қазір енді біраз нәрсені гуглдан да іздейтін болып кеттік қой әйтеуір бір мәселе туындаса бірден соны жазасың да гуглдан қарайсың иә солай жалпы пайдасы да бар зияны да бар бірақ енді да, көбінесе сапарда жүрген кездерде өте ыңғайлы ғой енді ол иә yeah. сіздің жаңа алып бара кітабыңыздан емес басқа жерден сұрақ қоятын болса сіз міндетті түрде электрондық кітаптарға жүгінетін боласыз иә алла разы болсын бірақ енді көбінесе осылай ә, ә, ыыы кітаптың өзін оқыған дұрыс шығар деп ойлаймын негізінде электрондық бір 500 жүз кітапты оқитын болсаң көзіңе зиян тиюі де мүмкін деген сияқты и сосын алла разы болсын ұстаз келесі сұрақ сіздің кітапханаңызда қай тақырыпта қай бағытта кітаптар көп оны санап көрмеппін қай бағытта көп деген енді жалпы жалпы қай бағытта оқисыз егер көлем жағынан алатын болсақ фиқ көп деп айтуға болады Үху. өйткені бізде жоғары жағы фиқ ыы ә, мынау толығымен фиқ енді мына жерде хадис дегенмен ол хадистің ішінде де фиқ мәселелері көбінесе сол себепті егер көлем жағынан алатын болсақ фих көп деп айтуға болады енді тақырып жағынан тақырып жағынан тақырып жағынан да фиқ көбірек шығар аллаху алам бір алла біледі фиқ, фиқ одан кейін ақида деп ойлаймын машалла жалпы адамға ә, тұрмыс тіршілігінде көбінесе сұрақ келетін фих мәселесі ғой енді ойынды, е, бұдан кейін осы сұрақтан кейін енді санап жауабын біл жалпы дайын жүріңіз дейсіз ғой иә болды ұстаз өзіңіздің қаламыңыздан шыққан кітап немесе аудармалық еңбектеріңіз бар ма осы кітапханада жоқ бұл кітапханада жоқ менің бұйырса ыыы осы магистрлық жұмысымды басып шығарамыз деген ниетім бар алла нәсіп етсе мен бидғат тақырыбында қорғадым магистрлық жұмысым бидғат тақырыбында болды ә, сол бидғат мәселесін ә, төрт мазхабтың көзқарасы және мынау біздің сәләфилік ә, бағыттағы бауырларымыздың көзқарасымен салыстырып ә, одан кейін ә, соған бір мысалдар келтіріп жалпы қорғадым соны басып шығарамыз деген ә, ниеттемін және одан кейін ә, бір екі аудармалармен қосымша айналысып жатырмыз алла нәсіп етсе оны жарық көргенде уақыт ә, осы... yeah, әлі белгісіз иә осы дайын болсын дайын болғаннан кейін жазға қарай деген біздің қазақтың өзінің несі yeah. бар ғой екі аасты айтатын күзге қарай деп <laughs> <laughs> ондай әлі шешіп айтқан жоқсыз алла нәсіп етсе енді ә, осы осы жылы бұйырса шығып осы... ә, ә, әлі. қалады иә yeah, сол кезде білетін боласыздар бір қисынсыз сұрақ қоямын кітабыңызды сатқан кезіңіз болды ма құдайға шүкір ә, қазірге дейін кітап сатуға мұқтаж болған жоқпын негізі ә, кітап сату бұл үлкен ыыы қасірет деп ойлаймын ә, енді кітаптың бағасын түсінген адамға жалпы кітапты бағылана, бағалаған адамға кітап сату деген бұл үлкен қасірет ә, бір ауыр дүние енді материалдық жағдайға байланысты кейбір кітаптарын сатқан кісілерді де білемін ыыы қиналып кеткеннен пәтерін төлеу керек деген секілді соған ақша жетпей жатыр аласың ба деп ә, кейбір жігіттер ұсыныс айтып бір екі кітаптарды сатып алғаным бар бірақ өзім кітап сатқан жоқпын құдайға шүкір енді алла ондай жағдайды басқа салмасын деп сұраймын машалла алла разы болсын күніне қанша бет оқисыз ол уақытыңызға қарай білемін ұстаз бірақ егерде кіріскен бір мәселеге дайындалатын кезде болады ғой бір күн оқитын кез маса, түске дейін түстен кейін деген сияқты ә, енді бір көбірек оқуға тырысамын қолдан келгенше ыыы ә, мысалы жұмысқа барасың жұмыста ә, қол босап жатса ыыы ә, құраныңды оқисың күнделікті қайталайтын мөлшердегі одан артылып жатса енді ыыы ә, мысалы келім кетім аз болып жатса ыыы ә, жаныңда адамдар болмаса алып бір ә, кітапты оқып отырасың үйге келгенде де солай әйтеуір бір жарты сағат болса да оқуға тырысамын бірақ кей күндері өте тұ, кеш келесің мысалы он екіде келетін уақыттар болады кейде бірде келетін уақыттар болады енді ондай кезде отырып кітап оқымайсың ғой ал енді бір мәселені іздейтін кезде кейде ыыы ұзақ іздейтін мәселе болады кейде бір екі үш сағатқа дейін отырып қаласың мәселені іздеп қарап жан жақты оған көбінесе түрткі болатын сол қоғамда орын алып жатқан дүниелер немесе ә, жамағаттың шәкірттердің қоятын сұрақтары ә, кейде сондай сұрақтарға жауап іздеу керек болады ә, жан жақты қарау керек болады ол кезде көбірек уақыт кетеді мхм енді шамамен қанша бет ең көп оқығаныңыз бір отырған кезде бір отырған кезде ең көп оқығаным бұл емтиханға дайындалған кезде ол кезде і бір күнде төрт жүз беттік кітапты оқып бітіргенім болған ыыы төрт беттік кітапты оқып бітірдім Үм, бір рет оқып бітіріп оны арабша талхис дейді былайша айтқанда астын сызып сызып керекті жерлерін бір оқып дайындап шығып одан кейін ертеңіне тапсыру керек түнімен сол астын шығып астын сызып шыққан тағы оқып шықтым сонымен былайша айтқанда яғни бір күнде бір 600 жүз бет кітап оқыдым деуге болады емтиханға кірген кезде енді мен ұйықтаған жоқпын ғой кофе ішіп отырдым ә, басым миым өшіп қалды өзінен өзі өшіп қалды Ө, басыма еш нәрсе келмеді сонымен ә, бір көзімді жұмып басымды ы бір жарты сағат қырық минуттай отырдым одан кейін өзіме келіп есіме түсе бастады оқығаным сонымен ә, сұрақтарға жауап беріп ә, 72 жетпіс екі ма балл алып шыққаным есімде сол кезде ә, ең көп ең көп кітап оқығаным өйткені ол кезде әне, бір емтиханнан кейін екінші емтиханға жоспарламай кіріп кеттім да алдын оны ға. келесі ә, турда яғни келесі бізде жалпы емтихан университетте екі кезеңнен болатын мысалы ә, шілде айында болады Шилд, одан кейін қыркүйек айында болады бөліп тапсыруға болады немесе шілдеде бәрін тапсырып одан құлап қалғанды қайтадан қыркүйекте тапсыруға болады сөйтіп қыркүйекке жоспарлап отырған пәніме бірден кірісіп кеттім сол кезде жепс ең көп ө? Ө, мөлшерде кітап оқыдым ол жоғарғы балл ма жетпіс жоқ жүз балл ғой ө жүз балл иә бірақ бір күндегі оқығаныңыз сақтады иә yeah. жетпіс бес баллға yeah. лайыға шүкір өттік yeah. иә дұрыс өзіңіздің іс әрекетіңізге қарай өзі лайық бағаңыз берді бірақ енді осы бір күннің ішінде жаңаы кофе іштім дедіңіз басқа қылдым дедіңіз мысалы басымды қаладым дедіңіз иә соны бір есте сақтаудың ия болмаса бір тез оқудың бір өзіңіздің бір тәсілдеріңіз бар ма мысалы шаршаған кезде мысалы кофе ішедіңіз білдік Басыңыз оқалайтыныңызды білдік біз бз қанша оқаласақ та өйтп оқи алмайдын шығармыз енді қанша кофе ішекте бірақ өзіңіздің енді тәсілдеріңіз есте сақтау тәсілдері есте сақтау тәсілі дегенде жалпы ә, енді құдайға шүкір ә, менің есте сақтау қабілетім жақсы болды енді қазірде жаман емес бірақ ә, осы екі үш алдын бір операция ота дейміз ғой ота жасаттым наркоз алып содан кейін ә, жаттау қабілетімнің біраз нашарлап қалғанын қазір өзім сеземін себебі ыы ә, кейбір нәрселерді маған айтып жатады біреулер а ә, ол ә, менің мүлдем есімде жоқ мынандай нәрсе болған еді ғой деп мен әдетте ондай болған оқиғаларды ұмытпаушы едім бірақ ә, соңғы кезде осы нәрсені байқаймын нархоздың әсері иә ал ыыы мысалы құран жаттап жүрген кезде енді санаққа бәрібір жеткізу керек қой мысалы жүз оқисың екі жүз оқисың деген секілді бір бет иә бір бетті бірақ 15 минутта мен бір бетті жаттап алатын едім құран жаңадан әлі жаттамаған жерімді 15 бес минутта жаттап алатын едім бір бетті бір бетті иә күніне жаңа сабақ жарты пара тапсырған ә, кезім болған он бетті жаттап құраннан тапсырған кезім болған енді құдайға шүкір алла тағала ә, жаттау қабілетін берді сол үшін енді бұл мәселеде мен қатты ә, қиналған емес. қиналған емеспін енді оны қалай күшейтуге болады оны деген сұрақты ә, жаттау қабілеті нашар болып кейін оны күшейткендерге қойса мүмкін солар жауабын берер бірақ енді мынау ә, шейх нуриддин айтрң біздің ұстазымыздың ұстазы осы ә, өткен жылы қайтыс болды алла рахымына бөлесін үлкен әл сүннан ғалымы сол кісінің хадин наби саллаллаху деген намаздарға қатысты пайғамбарым қай намазды қалай оқыды деген осындай тақырыпта кітап бар соның ішінде ә, жаттау қабілетін күшейту деген тақырып бар Үм. сол жерде ә, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламнан келетін хадис бар шейх нуриддин айтар алла ол кісінің рахымына бөлесін бұл хадис ә, дағиф болғанымен яғни ә, хадис ғылымының ережелеріне сал, салатын болсаң ә, дағиф хадис болғанымен ә, практикада өзін дәлелдеген хадис деп баға береді сол жерде қазір есімде жоқ нақты бір күні мысалы түнде тұрып төрт немесе екі рәкат намаз оқып одан кейін белгілі бір сүрелерді ә, сол намаздың ішінде сол сүрелерді оқисың одан кейін мына дұғаны жасайсың деп ішінде көрсеткен соған амал етуді кеңес беремін егер ыыы қиналып жүрген адамдар болатын болса бірақ да жаттаудан қиналатындар бар біз медреседе оқып жүрген кезде енді біз бір он бес бетте құранның бір бетін жаттап алсақ сол 15 бес бір бір бетті жаттау үшін 300 рет оқып сонда да жаттай алмайтын жігіттер болатын Көр, көретін біз таңертең кешке дейін басын алмай басын құраннан алмай оқып отырады бірақ ертеңінен сабақ тапсырған кезде қиналып зорға тапсыратын жігіттер бар еді шынымен де жаттау қабілеті нашар yeah. сондайларға сол бірінші сол хадиске амал етіп әлгі сүрелерді жаттап алып намазда оқып доған жасауды біріншікеңес кеңес етемін ең бірінші кезекте одан кейін ә, жалпы енді мынау медициналық тұрғыдан да мысалы нәрсе жаттау қабілетін күшейтеді мынау нәрсе миды жақсы жұмыс істетеді деген дүниелер бар ғой ә, соған амал жасса деп ө, ойлаймын мысалы ана бал бал жеу не дейді тағы жаңғақ сол дүниелер жаттау қабілетін жақсартат ә, жақсартады дейді енді оны білмеймін енді қанша тексеріп көрген жоқпын бі, тек бі, жоқ бі. тек жоқ бі. бірақ ә, бұл жағынан сол мамандарымен кеңесіп ары қарай ыыы ә, витамин қабылдау керек болса витамин қабылдау, қабылдау, өріп бұса, қабылдап укол қабылдау керек болса укол қабылдап дегендей ә, сондай бір әрекеттерді жасауға ә, болады ұстаз мына кітапханаңызда ең алғашқы ең соңғы сатып алған кітабыңыз Қайсыз, өркені, қайсы көрсетіп бере аласыз ба ең алғашқы кітабымды көрсетіп беремін деп айта алмаймын өйткені ыыы алғашқы кітабым қайсы екені де жоқ оны оқуда жүрген кезде бір ыы ә, кітап жәрмеңкесі болып сол жерге барып бір қолдан келгенше алған кітаптарымыз ал ә, ә, соңғы алған кітабым бұл ә, мынау екі томдық кітапиаса ә, Фи деген яғни ә, қазіргі заманауи мәселелерге байланысты фиқхи ізденіс деген ә, мұхаммад тақи әл өтмани хафилауллахтың ә, кітабы соңғы алған кітабым осы ә, кітап бұл жерде фиқ мәселесі бұл жерде ә, заманауи фихи ә, мәселелерді қозғайды яғни фиққа байланысты қазіргі заманауи қандай ә, мәселелер бар ә, шығып жатқан соған қатысты бұл кісі бір ә, қазір ә, жасап ә, өзінің ыыы ә, көзқарасын айтқан ә, мысалы дәл қазіргі сәтте болып жатқан бір мысалы бағанағы ә, вашингтондағы ислами орталықтың ұм, сұрақтарына жауап деді, осы заманауи мәселелерге байланысты мм мысалы бағанағы ә, көшедегі ережелер ә, банк мәселесі мм одан кейінағза қондыру мәселесі адамға ә, тағы да басқа инвестицияға қатысты мәселелер ә, одан кейін адамның құқығы құқық сату мәселесі ә, қазір құқық деген нәрсе бар ғой мысалы кітап басқа бұндай мәселелер Яна біреудің пікірі мысалы біреудің ғым. бір ойлап шығарған нәрсесі қазір соның бәрін патенттеп алады ғой иә yeah. соны сату мәселесі қалай болады өйткені ол жерде ә, бір нақты нәрсе жоқ қой иә yeah. сол сияқты мәселелер тағы да басқа да мәселелерді қозғаған яғни қазіргі заманауи ә, қоғамда орын алып жатқан өзінің фихтағы үкімін талап ететін мәселелерді Ө, осында қарастырған енді басқа да қарастырған ғұламалар бар бұл жерде бұл кісі өзінің соған қатысты көзқарасын баяндайды ә, машалла енді ұстаз ә, жалпы атақты бір ғалымдардан бір ә, сыйлық қалған кітаптарыңыз бар ма ә, алған кітаптарым бар ә, құдайға шүкір ә, енді кейбір кітаптарым бағана бағдарламаның басында айтып кеткендей шымкентте мысалы ұстазымыз Алайддин затари ол кісі шейх ң шәкірті сол кісіден алған ислам экономикасына байланысты кітабым бар бірақ іздеп едім ол кітапты таба алмадым сол ливандағы ұстаздарымыздың бірі шейх мажид даруиш сол кісінің мына жерде ашура фи тарих яғни бағанағы ашура күні хусайн радиаллаху нхудің қайтыс болу мәселесі оның шариғаттағы соны шариғат тұрғысынан және тарих тұрғысынан қарайды өйткені ол әхлі сүнна мен ә, шиның арасындағы өте таласты мәселелердің бірі ғой соны осы өс кісі осында қарастырған қарастырған бжердемыалы мына жерде иә иләл әхл хабиб и әмре деп қолтаңбасымен мынау екіншісі ақидадағы немесе фихтағы ихтилаф соның әлжархуттдел мәселесіндегі әсері дейді әлжархат тдел деген яғни хадис ғылымында мысалы мына пәленшенің риуаяты алынады алынбайды деген мәселеде соның әсері ихтилафтың да әсері деген сол мәселені қарастырған бұл жерде де илял ахил хабиб деп ол кісі аты жөнін жазып қол қойып берген құдайға шүкір одан кейін осы оңтүстік африкаға барған кезде конференцияға шейх мұхаммад ауамадан алла өмір жасын ұзақ қылсын а хадис әл фа деген кітабы мен д деген екеуі бірге басылып шыққан соны алу өзінің қолынан алу шарапатына ие болдым ішінде енді арнайы қол қоймаған бірақ автордың сыйлығы деп қол қойылған соны алдым енді оны бірақ біздің бауыржан әлиұлы бауырымы бауырымыз сұрап алып сол кісі одан алдын оны өзім кітапханада көрген кезде сатып алған едім ә, мынау асар хадиси шариф және ихтиляф деген екі кітабы керемет екеуі де кітап ә, соның ә, екеуін біріктірген біріктірген осындай нұсқа шыққан бұл кейіннен шыққан ә, бұның ә, алдыңғы нұсқалары бөлек бөлек шыққан леванда жүрген кезде мына екеуін бөлек сатып алған мынау соның ә, біріккен варианты енді оңтүстік Африка барған кезде ол кісі өзінің қолынан соны табыстады бірақ ол, мен бауыржан ұстазға соны беріп жіберіппін сұраған кезінде одан кейін м біздің ливандағы үлкен ұстаздарымыздың бірі ол кісіні жалпы энциклопедия деуге болады өзі араб тілін ағылшын тілін француз тілін ыыы жетік меңгерген енді өте сондай ғалым кісі ақида жағынан тарих жағынан усульфи жағынан басқа діндер жағынан тіпті солармен ә, Леванда қанша диспотқа түскен Сонда кез келген ә, саладан сұрақ қойсаңыз ә, кәдімгі ә, керемет ә, соның маманы ретінде ол кісі жауап береді және бір қызығы біз Леванда жүрген кезде ол кісінің ә, үйінде сабақ алатын едік барып үйінде кітаптан аяқ басатын орын жоқ қанша кітабыңыз бар десек бір 15 бес мыңдай кітабым бар деді Оның ішінде баған айтқандай бір томдығы бар екі томдығы бар жиырма томдығы бар деген секілді он бес мыңдай yeah. кітабы бар кез келген кітаптан ыы ә, пікірін сұрасаң мынандай бір кітап шығыпты немесе мынандай кітап бар сол кітапты алайын ба ә, көз көзқарасыңыз қалай десең ол кісі ә, ол кітап жақсы кітап немесе мені мынандай кітап оның авторы мынандай ішінде мынандай көзқарас бар ол кітаптың мынандай баспалары бар мына баспасынан алсаң жақсы оның ана тақиқ дейді ғой ә, соны яғни ә, өңдеу дейді ә, сол кітапқа қызмет жағы өте керемет мынанікі деген секілді кез келген кітапты оқыған ол ә, кісіден сұрадық ә, ыыы сол кітаптардың бәрін оқығансыз ба десек ә, бәрін оқып шықтым деуге болады деген және яғни бір кездері күніне 300 беттен ол кісі кітап оқыған екен тек қана кітап оқуға отырған сол үлкен ұстазымыз шайх мутасим биллахил бағдади имам ғазалидің әлмндл атты яғни адасудан құтылу деген кітабы бар керемет лхаислам деген соны минхату зил жалал деп шарықтап шыққан сондай өзінің шарқына атау берді сол кітабын өзі сыйға тартқан мынау ерсін бауырыма яғни ана құрметпен махаббатпен деген осындай сөздерімен ол кісі сыйға тартты және тағы бір сыйға тартылған кітаптарының бірі мынау шейх ат түркмани деген ғалым кісі сол кісінің хадис яғни ханафи мазабына сай хадис ә, терминологиясы қарастырған ә, сол кітабында өзі бағанағы ерсін қари ал етеп деп ә, жазып қолын қойып берген ә, алла ол кісіге де разы болсын осындай ә, ә, ұстаздардан алған кітаптарым бар кітапханаңыздағы ең жақсы көретін бес кітап енді ең жақсы көретін деген сұрақ қиын екен ә, енді кітаптардың бәрін жақсы көресің ғой әр кітап өзінше бір маңызды мәселені қозғайды Ү -ү -ү. бұл жерде ыыы ә, мамаңды қаттырақ жақсы көресің ба папаңды қаттырақ <laughs> жақсы көресің ба деген сұраққа ұқсайды <laughs> екен енді қиындау сұрақ сонда да ә, енді бір жүрекке жақын кітаптардың ішінен бір бес кітапты сұрақты сұрақ туындағаннан кейін таныстыра кетейін менде тәпсір саласында ең ұнататын кітабым бұл ә, тафсир ал фахри рази яғни имам фахридин арразираң ә, тәпсірі енді ә, бұл кісінің тәпсірінің ә, маған ұнайтын жағы ерекшелігі өзі менде 11 бір томдығы ә, дәріл фикр баспасы бұл тәпсір сол аятқа қатысты қандай мәселелер бар ә, сол аятқа қатысты не туындауы мүмкін одан қандай пікірлер шығады соның барлығын ә, келтіреді мх бұдан мына нәрсені түсінеміз мына нәрсені түсінеміз бұл аятқа қатысты мынандай сұрақ туындауы мүмкін оның жауабы мынандай деген секілді солай өте мәселені терең қарастырады мысалы бір аятты алады бұл аятқа қатысты жиырма мәселе бар дейді немесе отыз мәселе бар деп сөйтіп түсіндіреді енді мысалы бізде ә тәфсир дейді ғой яғни құранда хадиспен шарықтаған түсіндірген тәпсірлеген имам табари имам ибн касир деген ұламалардың кітаптары бар имам Бағауидың кітабы да соған келеді тәпсірі енді олар көбінесе сол аятқа қатысты қандай хадистер бар қандай риуаяттар бар соны келтіреді әлбетте ол бірінші кезең кезекте тұрады ал бірақ енді аятты кеңірек түсіну мәселесінде осы имам фахдин Разидің кітабы ерекше Үм бұл ә, бірінші кітап одан кейін екінші кітап ақидаға байланысты ә, шейх мұхаммед саид рамадан ал бути алла ол кісінің рахымына бөлесін сол кісінің кубаауня деген ә, кітабы бар яғни ә, алланың барлығы және жаратылыстың міндеті деген ә, осы кітап керемет кітап бұл кітаптың ең басты ерекшелігі ә, бұл кітапта ә, шейх ең бірінші ә, бұл әл Яғни, ізденісте біз қандай ғылыми жолды қолдануымыз керек м қолдануымыз керек мысалы ә, алланың барлығы бірлігі мысалы мен аллаға сенемін алла бар деген кезде бұл ғылыми мәселе ме немесе бір метафизика ма яғни ешқандай ғылымнан тыс бізде көбінесе ғылым деген кезде оны химия физика биология сол медицина соны ғылымға жатқызады да бір қызығы психологияны да жатқызып жібереді негізінде психология ғылым емес қой yeah. ал бірақ енді алланың барлығы бірлігі ол ғылымнан тыс бір адамның жеке бір сенімі ол бір ғылымнан ғылымға жатпайтын мәселе деп қарастырады да бұл жерде енді шейх бутей ғылым дегеніміз не жалпы және кез келген ғылымда қандай ізденіс шол, қалай болу керек соны жақсы түсіндірген ә, және осыны яғни ол кісі осы кітап бойынша ол кісінің өткен аудио видео сабақтары бар соны орыс mm -hmm. тілді бауырларымыз аударып ютубқа қойып жатыр екен өте жақсы шығыпты mm -hmm. мен көрдім ө, тыңдауға ө, көруге кеңес беремін яң, бұл кітаптың ерекшелігі осы ішінде басында тек қана бірден а, алланың барлығы бірлігі аят хадис деп кетпейді осы мәселені ғылыми тұрғыдан қалай іздейміз бұл мәселе ғылым мәселесі ме немесе ғылымнан тыс мәселе ме сол жағын қозғайды. иә одан кейін енді тағы ақидаға байланысты десек те болады бұл мұхаммад ратибан набуси шайх мұхаммад ратбуси үш томдық кітабы бар алла тағаланың көркем есім сипаттарын түсіндіреді сол жерде әр есім әр есімнің мағынасы одан қандай өмірлік пайдалар аламыз ә, сол есімге қалай амал етеміз өйткені әрбір есімнің талап ететін сол есімге қатысты ыыы ә, дініміз талап ететін амалдар бар соны ә, жақсы түсіндіріп ашқан осы кітап маған өте одан басқа да өте қатты ұнайды одан басқа да кітаптар бар ғой мысалы имам қортобидің несі бар осындай алланың көркем есімдерін ғы. түсіндіріп шыққан имам әбу хамидл ғазалидіңкі бар имам байғауидіңкі бар тағы да басқа да ғұламалардыңкі бар енді бірақ олардікі көбінесе ғылыми қысқа ә, түсіндірмелер ал мынау кішкене имани рухани деуге болады сол жағынан ә, жақсы ашқан сол жағынан бұл кітап өте қатты ұнайды одан кейін әлбетте ә, мдин кітабы кітабы имам ғазалидің бұл алла тағаланы ол кісіге шынымен де жүрегін ашып жүрегіне құйған дүние болады ол кісі адамның ішкі жан дүниесін әлі кітапта сондай бір керемет ашып түсіндіреді субханалла мысалы тәкаппарлыққа қатысты тәкаппарлық деген не адамды тәкаппарлық жағынан не мазалауы мүмкін көре алмаушылық болсын қандай да бір мәселелер болсын енді үм, бір Ұм, сол жан дүниенің нағыз маманы докторы деуге болады м ә, докторы деуге болады сол адам өзінің ішкі жан дүниесін тазалағысы келсе онда осы кітапты міндетті түрде оқып шығу керек бізде жалпы енді иман бар сенім мәселесі ислам бар фих амал мәселесі одан кейін ихсан ішкі жан дүние мәселесі ғой сол ішкі жан дүниені тазалау пайғамбарымыз бар, алейхи денеіі денеде бір кесекке ет бар сол түзелсе дене түзеледі ол бұзылса дене бұзылады деген ол жүрек деген яғни ішкі жан дүние ға. мәселесін ә, жақсы осында ол кісі ашып қарастырған және одан кейін ә, маған ұнаған және алдағы уақытта осы кітап бойынша сабақ өтемін деген ниеттемін маған ұнаған кітаптардың бірі бұл ыыы ә, шейх абдулла сираджиддин алла ол рахымына бөлесін ә, сирияда өткен шамдық үлкен ғалым шейх мұхаммад ауамалардың ұстаздарынан ол кісі ол ұлкісі, ә, кісінің енді білім деңгейінің керемет екенін сондай бір мақтап сөздерімен жеткізген осы шейх абдулла сиражиддиннің ә, саидуна мұхаммаду расулуллах деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламды таныстырған кітабы бар. таныстырғанда бұл сира емес пайғамбарымыздың әдеп ахлағы жалпы пайғамбарымызды өзімізге қалай үлгі етеміз сол мәселелерді осы кітапта жақсы ашқан осы кітап бойынша сабақ өтемін деген ниетім бар бұл кісінің қазақшаға жақында сол матруди ғылыми орталығынан аударылып шыққан кітап бар ол құран оқудың сауабы және артықшылығы деген мм сол кітапты алып оқитын болса қазақ тілді бауырларымыз ішінен көптеген пайдалар алады бұл кісінің яғни кез келген кітабы негізі сондай бір пайдаларға толы бір ерекше кітаптар енді оның ыы қандай тәсілмен оқитынын біз білмейміз енді ол мәселеге біз барып та көрген жоқпыз енді бірақ енді жаңа сіздің айтқаныңыздай жаңағы сүрелерді жаттап алу ол енді кішкене құлаққа қонымырақ сияқты негізінде иә мен өзімен кітапты негізі көзбен оқимын біреулер бар есте қалу үшін аузын жыбырлатып оқитындар бар енді ондайларды да көрдік бірақ мен өзім кітапты ә, сол көзбен оқимын былай yeah. іштей қайталап отырмаймын бізде иә ол дұрыс сосын тағы бір тәсіл бар ұстаз біз ә, академияда оқып жүрген кезде ә, жазатынбыз hmm. жазу арқылы жазу арқылы мына көздің ә, не дейді зрительский память жаза бересің жаза бересің жаза бересің жаза бересің сол кезде ә, жаңа кітаптың жазғаныңды елестетіп отырып айтасың ондай да бір тәсіл бар енді бған иә құран жаттауда ондай тәсілді қолданады мынау африка елдерінде қазірге дейін мына ә, әрқайсысының өзінің тақтайшасы болады соған ыыы ә, сабағын ертең тапсыратын сабағын жазып алады да сонымен жаттап тапсырып болған кейін өшіреді жаңа сабақты жазады осы тәсілді ә, кейбір біздің елде медреселерде кейбір ұстаздар қолданып жатыр қолданғанда енді олар ә, кішкене басқаша тәсілде қолданып жатыр мысалы құранды жаттап алдың ба ә, сол жаттаған бетіңді жатқа өзің жазып шық дейді құранға қарамастан жатқа жазып шық деп шәкірттеріне екі рет үш рет жаздырады ә, сонда ол ә, жазу көбірек есте қалуына көмектеседі дейді иә иә біз енді көбінесе мына құран сабағына барған кезде ұстаздарымыз жазып береді ғой енді соны жазған кезде де кәдімгі дірілдеп кетеміз ғой шын енді ған? бұл нақты жаттау керек болған мәселеде бұл тәсілді қолдануға болады бірақ адам оқыған әрбір кітабын жаттап қала беру енді қиын ғой мысалы бір кітап оқисың оның бәрін жазып шығатын болсаң одан кейін екінші кітап онда мысалы мына кітапхананы оқып шығатын болсаң тура осындай өзіңнің қолжазбаң пайда болады дұрыс дұрыс ол жерде сосын жаңа қағаз сұрап болады қағаз не істейсің оны өртеп жібеу керек деген сияқты мәселер де біздің бір ұстазымыз айтатын бір кітап оқып шықтың ба сол кітапты енді мүлахас деді арабша сон қысқартылған яғни не айтылды ол жерде нақты ыыы не мәселені қозғады соны жазып шығатын болсаң ыыы сол кітап жалпы есіңде қалады деді қорытындылап өзің қорытып алсаң иә не айту керек не пайдасы бар бұның мәселенің иә жалпы өзіңіз кітап сыйлағанды немесе уақытша бергенді ұнатасыз ба кейбір адамдарға кітап сыйлап ыы көрдім бірақ қазір біреуге сыйлыққа беретін ең жақсы нәрсе бұл конвертке салып беру деп ойлаймынар жағын өзой кітабын алады кітап алғысы келмесе басқа нәрсе алады сол үшін қазір енді бәріне ыңғайлы сол нәрсе деп ойлаймын негізі ыыы сыйлығыңды конвертке салып беру жоқ жалпы бірақ өзіңіз кітап сыйлап сол сыйлаған кітабыңыздан сол кісінің бір нәтиже шығарғаны деген сияқты болады ғой мына сен кітапты оқышы мынада бір саған керек бір дүниелер бар деп мысалы берген кездер болады ғой ыыы ә, кітап сыйлағанда мен енді қазақша кітап ыыы сыйлаған жағдайларым бар енді бізде өзі қазақстан мұсылмандар діни басқармасы ә, жанынан шығып жатқан кітаптар бар ғы. пайдалы мына муфтият баспасынан бізде алматыда мәтруди ғылыми орталығы бар бауыржан әлиұлы бауырымыз жетекшілік ететін сол жерде ә, жақсы кітаптар басылып шығып жатыр ә, жақсы тақырыптарда пайғамбарымыздың баянына байланысты ә, құран оқуға байланысты ә, сондай кітаптардан алып алып ә, сол оқиды нәтиже шығарады ә, соған амал етеді деген адамдарға ә, беруге тырысамын енді кейбіреулер әдейілеп сұрайды ұстаз қандай бір кітап бар ма оқуға болатын деп өйткені енді өзінде білім жоқ болғандықтан да ә, мен білмеймін ғой қайсы кітап дұрыс қайсы кітап дұрыс сіз сол кітап айтсаңыз ә, айтсаңыз ә, мына жерде да кітап алуға болады деп ә, немесе бар болса берсеңіз деп сұрайды сондай кісілерге ә, сол ә, қазақша кітапты сыйға тартамын ал бірақ мына өзімнің кітапханамдағы ыыы мысалы бұл кітапты біреуге бере салып бар базардан орын толтырып қоя алмайсың бұл кітаптарды Қым. кейбір кітаптар мысалы қазір басылымда жоқ деуге де болады иә yeah. сол үшін де ә, бұл яғни ә, өзіме керекті мынау ә, ә, діни кітаптарды біреуге сыйлаған жоқпын уақытшасрсаш уақытша сұрасын? сұраған кезде кішкене алаңдап бересің жоғалып кетпесе екен деп өткені ә, жоғалып кеткен жағдайлар да болды иә yeah. жоғалып кеткен жағдайлар болды мысалы ә, менде бір жақсы кітап бар еді шейх мұхаммед сал будң баласы ыыы ә, рамадан әл алла өмір жасын ұзақ қылсын сол кісінің ә, магистрлық диссертациясы бар осы қазіргі заманауи мынау ә, фотография дейміз фотоаппарат ә, видео фотоаппаратқа түсу суретке түсу видеокамераға түсу тағы да басқа да суретті ілу жалпы осы ыыы ә, бейне түсірілім дейміз сурет дейміз соның барлығының ішінде талқылаған жақсы кітап бар кітап қылып шығарған магистрлық жұмысы сол кітапты бір бауырымыз сұрап алды енді бірнеше кітаптарды сұрап алды ә, соның ішінде кейін қайтқан кезде әлі кітап қайтқан жоқ мен осы кітап қайда деп едім есімде жоқ ә, ол тіпті алғанда есінде жоқ себебі енді бір жерге барды одан екінші жерге барды сол арада түсіп қалды ма ыыы ә, бір алла біледі. қай жерде түсіп қай жерде ұмытып кеткенін енді ұмытып кетті деп сенемін өйткені ол алдайтын жігіттерден емес иә сөйтіп әйтеуір нәтижеде әттеген ай сондай бір үш төрт кітабым өзіме қайтқан жоқ өзіме қайтқан жоқ сол үшін енді берген кезде кішкене енді ұялғаннан бересің ғой бірақмжыып иә <зак> іштей қынжылып қиналып бересің енді мына видеоны біреу көргеннен кейін келіп сұрамайтын шығар енді сол ғой біздің мақсат сол ғо негізінде жалпы үйге келіп сіздің жағдайыңызды сұрап иә ішіп сөйтіп бір оқып кетсе болады негізінде иә жаңағы әлгі жігіти ватсаптан суретке түсіріп жібер мына бетіндесе суретке түсіріп жібереміз ғой иә ол да дұрыс қой енді қазір мынау әлеуметтік жаңағы телефонның өзі көп нәрсеге пайдасы асады ғой бірақ жоқ мен жаңағы телефоннан емес кітапты оқып деген сияқты мәселе болатын болса келіп оқыған дұрыс өйткені өзіңе керек дүниені одан кейін қазір іі көптеген кітаптарды әсіресе классикалық кітаптардың Ә, мен айта аламын жүз пайыз барлығының электрондық нұсқасы бар Үм. соны өзі ақ түсіріп алатын болса өзінде болады керек нәрсесін сол жерден қарайды ә, менде болды сондай жағдайлар кейбір кітаптарды сол pdfтан ә, барып ә, интернет кафеге барып ә, сол жерден шығарып алған кездерім болды 300 үш жүз беттік төрт беттік кітаптарды шығарып алып ә, одан кейін тіпті мына кітаптардың өзінде барып копиясын түсіріп әсіресе ақидаға байланысты осы ақида тақырыбы өршіп тұрған кезде бір екі оқып келген осы уағыз саласында жүрген жігіттерге де бауырларымызға апарып бергенмін осы кітаптан пайдалансаң жақсы мына кітаптан пайдалансаң жақсы деп себебі мен ыыы қоғамдағы сол ақидадағы мәселелерге арнайы дайындалып кезінде арнайы кітаптар жинап алып келгенмін машалла алла разы болсын ұстаз бүгін керемет сізбен сұхбат болды сіздің кітапханаңыз жайында қандай тәсілдермен кітапты оқу керек ә, жа, оны қалай қорыту керек көңілге тоқу керек деген сияқты оқу бір бөлек тоқу бір бөлек дейді бізде қазақта сол сияқты көп мағлұмат алдық деп ойлаймыз. Ә, енді біздің жобамызға және де халыққа айтар өзіңіздің бір ыстық лебізіңіз содан соң жобамызды тәмамдайтын боламыз енді ә, көрермендерге айтатыным адамның ең жақын ең жақсы досы кітап делінеді ғой сол үшін көбірек кітап оқуға ә, шақырамын енді адамдар қазір жыр, қарап отыратын болсақ ә, күнне бір екі үш сағат уақытын жай ғана инстаграмдағы әншілердің тағы блогерлердің парақшасын көруге жібереді екен уақытын жұмсайды екен болмашы нәрселерге қарап отыратын болсаң ә, одан ешқандай бір пайда жоқ өзі адам сондай бір нәрселерден аулақ болу керек дейді оны ә, білсең саған пайда жоқ білмесең зиян жоқ дейді одан ешқандай зиян жоқ біреудің өмірі ол не істеп жүр қай жерде демалып жүр оған бас қатырмай соның орнына кітап оқитын болса қанша пайда алады бұл дүниесіне азық болады ақиретіне азық болады сол үшін көбірек уақытты кітап оқуға жұмсауға ә, кеңес кеңес беремін иә және осы жобаны қолдауға ыыы ә, бағана басында айтып кеттіңіз ғой лүпіл дедіңіз ғой ә, лүпілдерін басып ө, бөлісіп осындай ә, жақсы жобаны тағы да басқа біреулерге ә, жеткізіп сол арқылы сауапқа бөленуге шақырамын өткені. пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям жақсылыққа жол көрсетуші оны істеушімен сауапта бірдей дейді яғни сондай ол да сауап ала алады түсіріп соны әлеуметтік желіге қойғандар сауап алса енді оны бөліскендерге де алла тағала сондай сауап береді алла баршаңызға раз болсын ал құрметті көрермендер бүгінгі жобамыз осымен тәмам құдай қаласа бұдан да арғырай қарай біздің жобамыз дамысын дейтін болсаңыз лүпіл басып видеоның кең таралуына ат біз сіздермен қоштаспаймыз біз сіздермен келесі ә, жобада келесі тағы бір ұстазымыздың үйінде жолығамыз алейкум уа рахматуллахи баракатух